Биыл Алматыда 8 шақырым ауыз су құбыры жаңартылады. Қазіргі таңда жөндеу маусымына дайындық пысықталуда. Жұмыстарының басым бөлігі Түрксіб және Алмалы аудандарында жүргізіледі. Сондай құбыр жүйелері Бостандық және Жетісу аудандарында да жөнделеді. Ал жөндеу жұмыстары кезінде халық ауыз сусыз қалмайды. Бұл туралы бүгін Алматы су холдингі мекемесі мәлімдеді. Тұрғындарды сапалы және үздіксіз ауыз сумен қамтамасыз ету үшін биыл Алматы қаласы әкімдігінде осындай шешім қабылданған. Су құбырларынан бөлек қысым өлшегіштер мен ұңғымалар да жаңартылады. Жөндеу жұмыстары қазан айына дейін жалғаспақ. Айта кетейік, су құбырларын жөндеу жұмыстарының басым бөлігі Анасов көшесінде, Бөгенбай Батыр мен Чайковский көшелер қиылысында және Ярославская көшесі бойымен Якубов және Жангелдин көшесіне дейін жаңартылады. Айта кетейік, 2009-2015 жылдар аралығында Алматы су холдингі кәсіпорны өз қаражатынан 100 шақырым су желілерін тартып қолданысқа берген. Оның ішінде үлкен диаметрлі су құбырлары және тозығы жеткен тағы да 7-8 шақырым су құбыры ауыстырылады. Жұмыстар өткізілген уақытта тұтынушылар және осы көшелерде орналасқан үйлер сумен толығымен қамтамасыз етіледі. Су тоқтатылмайды. Тұрғындарға жөндеу жұмыстары жүргізілер алдында ескерту жасалады. Сондықтан қолайсыздық туғызбайды деп санайды коммуналдық мекеме мамандары.